Эльдар Куаныш, Халқаралық ақпараттық технологиялар университетінің 4-ші курс студенті, Камаладин медиа агенттігінің видеографы. Өмірлік мақсаты – Қазақстанның кинематография саласын дамыту. Барлықтарыңызға қайырлы күн. Мен осы 2017 жылы осы университетке тілек болып түстім. Осы университеттің студенті атандым. Негізінен басында мен не үшін электрон журналистиканы таңдадым, неге келдім, бұл менің мамандығым емес қой деген көп ойлар туындады. Бірақ уақыт өте келе, біз уже осы журналистиканың қызығына кірдік. Мен осы орайда мен өзімнің бақытымды таптым деп ойладым. Себебі бізге берілген мүмкіндіктер ол жаңалық түсіру, жаңалық дайындау деген сияқты тапсырмалар болды. Емес ол уақытта өзімді журналист ретінде емес, оператор ретінде, яғни кадрдан тыс ретінде көрдім. Өзім бірінші немді жаңалығымды жасап шығардым. 5 минуттық жоба жасап шығардық, яғни академиялық ұтқырлық жайлы. Одан кейін бізге Шынар апай айтқан, не үшін 5 минут, бұны қайда сыйғызамыз деген секілді. Но бұл өте қызық болды, және менің өзіме үлкен тәжірибе болды. Осыдан кейін менде осы салаға махаббат ояна бастады, яғни сезім пайда болды. Бұл жерде яғни ең қызықты моменттеріміз өтеді. Яғни осы IT университетімізге жасаған жаңалықтарымыз, осы жерде болған жүргізушілік қабілеттеріміз, суфлермен жұмыс жасауымыз барлығы осы жерде өтті. Яғни біз бұл үшін Шынар ханымға алғыс айтатын шығармыз, өйткені біз негізінен сол Шынар ханымның арқасында көптеген нәрселерді білдік. Яғни жаңалық барысында қалай жұмыс жасау керек, қандай дикциямен оқу керек, қай жерде қандай нүкте қоя білу керек, қандай интонацияны қою керек, қандай кадрдан кейін қандай болу керек деген секілді барлық нәрсенің теория жүзін бізге берді. 2-3 күн бұрын осы кабинет бар, 2-3 күн бұрын біз неге қоямыз, брон жасаймыз камераға. Сұхбат алуға, опрос алуға барғанда бізді көрсе барлық студенттер қашатын универде. Және мен бұл кабинеттің тағы бір өзіме ыстық болатын жері, бізде университетте хагдей болғанда біз осы кабинетте бір күн бойы қонып, осы жерде біз өзіміздің ең алғашқы жобамызды дайындаған болатынбыз. Осы жер маған өте қатты ыстық. Дорогие участники конкурса «Хагдей», я от всей души и чистого сердца желаю вам всем победы, потому что вы этого достойны, вы самые лучшие, особенно эти ребята. «Хагдей»! Удачи всем! Всем привет, меня зовут Саулея, я являюсь коллегой и другом Эльдара, и я сейчас хочу немного рассказать о нем. На самом деле, давайте начнем с работы, то, что он очень ответственный человек, который может придумать всякую идею и предложить помочь там проектам, допустим. Могу сказать, что он хороший друг, который приходит на помощь в любой момент. Он может накормить меня в любой момент. Эльдар, наверное, единственный человек, который отдается на 1000%, потому что он может остаться в офисе всю ночь. Он может монтировать видео всю ночь и он любит доказывать свое. Если у него есть своя точка зрения, он по-любому это докажет. Эльдардың алғашқы коммерциялық жобасы Таспафильмс продакшены түсірген «Достар» фильмы болды. Онда ол екінші оператор ретінде қызмет атқарып, 12 серияның монтажын жасады. Бір жарым жыл аралығында 1500-ден астам ролик түсірді. Теле2, French House, Samsung, Freedom Finance, Insurance әлемдік брендтерімен. Сонымен қатар 91, DNA, CZTI сияқты қазақстандық шоу-бизнес жұлдыздарымен жұмыс істеді. Университетте тағы бір ерекше бұл еске алатын жағдай бұл студент өмір. Яғни мен осы бірінші курсқа келгенде мен басында осы ректорлық волонтерда болдым. Сол уақытта біз 2 ай университетте болмағанбыз. Яғни бірінші курсың, еще волонтерствоға кеттің, 2 ай универде емессің, кім-кімді танымайды, мұғалімдер көрмеген, өте бір қиын жағдайлардың бірі болды.
Но шынарғанымның арқасында, шынарған көмектесіп, өзімен, типа, бұл біздің студент, бұл өзінің несін көрсетіп атыр, деңгейін көрсетіп атыр деген секілді, әрқашан өзінің студенттерін қолдап, өзінің кураторлық қызметін атқарып, әрқашан бізге көмектесетін. Всем привет, меня зовут Диана, и я являюсь директором отдела маркетинга в компании Камаладин Медиа. С Эльдаром мы уже работаем как на протяжении одного года. Ну, поначалу нам всем было немножко сложно, потому что мы русскоязычные ребята. Эльдар единственный, кто разговаривал на казахском и до сих пор разговаривает на казахском. Но, тем не менее, мы друг друга очень хорошо понимаем. Эльдар очень ответственный. Да, он может иногда и проспать съемку, он может немножечко не по дедлайнам все сдавать, но, тем не менее, он максимально ответственно относится к своей работе. У Эльдара есть очень классный плюс в его характере, это его доброта, это максимальная отдача, будь то на работе, будь то в каких-то отношениях, скорее всего. У Эльдара очень классный вкус, это мы поняли с первого же дня, потому что в целом он и одевается классно, у него вкус очень классный в музыке, в кадрах. Он нам снимает абсолютно и коммерческие проекты, и ранее снимал и личные бренды, и снимает для меня различные видео. То есть я всегда уверена, что можно просто отправить Эльдара и вообще ни о чем не беспокоиться. В офисе Эльдар в основном шутник, он любит пошутить, он постоянно ест, ну это в принципе нормально, потому что он за монтажом, за компьютером. Он тихий, то есть когда он работает, он в основном в работе, его даже незаметно, не слышно, не видно. А так в офисе он очень открытый, очень общительный, он всегда помогает. Он единственный, кто всегда выкидывает мусор. Он собирает мусор и, соответственно, его выкидывает. Он единственный, кто в целом смотрит за порядком. Мы его даже называем там квартирантом домовым в офисе, потому что он здесь живет, он здесь находится. И это очень классно, что он относится очень бережно к данному месту, где он работает.